қараңыз хиджаб киген орамал таққан қазақша сөйлей берейік тағы да бәле қаламыз. орамал таққан бір қыз тұр сон жанына қазақша жаңағы баяғы сәукеле мынандай басына киген ою ою шапанды киген киімді қойып қойған қазақтың бұрынғысын сөйтіп не дейді мынау міне арабтанған бейшара дейді мынау арабтанған байғұс мынау миы уланып қалған міне біздің қазақ мынандай болған дейді кейін қызығы мынау өзінің суреті тұр жанында жаңағы статусқа қойған суреті мынандай көкірегі ашық тұр мына екі суретке де ұқсамайды өзі өзі қазаққа да ұқсамайды арабқа да ұқсамайды бұл немістерге ұқсайды не болмаса ағылшындарға ұқсайды өзі да иә қапшық кисең қапшық киіп жарайды қазақтікі ғой қапшық қапшық киіп ал қазақтың апалары баяғы қыздары әйелдері қалай киінгендігін кім менімен тартысқым келеді десе ше м хабарлассын мен 19 тоғызыншы ғасырдан бері қарайғы әйелдердің киім үлгілерін көрсетіп беремін хиджаб кимеңіздер мен сіздерге менді айтам бұны хиджаб кимей ақ қойыңыздар сөздің ме, бірақ орамал тағыңыздар бастысы әурет жабылсын әуретіңді жап ана шашың бір байыңа арналған шашыңды маған көрсетіп мақтанба оны бүкіл қазаққа көрсетіп мақтанба оны сенің анау денең бү... бөксең ешкімге керек емес ол атама сиынайын ба тәңірге сиынайын ба көкке кө сиынайын ба аққа сиынайын ба деп кімге сиынарын білмей жүрген олар олар әлбетте олар араб болып кеттіңдер ма дейтіндерге айтайын біз араб болып кеткен жоқпыз біз, біз қазақпыз біз дәстүрлерімізді де ұстанамыз қазақты ұстанамыз хиджаб деп айтса қазір жаны қалмайды ғой адамдар 18 миллионның бәрі қазақстанда мұсылман емес оның бәрі оның бәрі пітір садақа бермейді оның ішінде мұсылманы шамалы ғана оны қорқып жатқан жоқпын дін жоқ болып кететін деп қорқып жатқан жоқпын оны алла өзі қорғап алады мен осы дін жайлы ауыр сөйлеп жүрген бейшараларға жаным ашып айтып жатырмын дін жайлы әйелдер қатындар сөйлеп жатыр жақында біреуі шығып жаңа ғана пітір садақаны есептеп ә, елде 18 миллион сол кісінің өзі де естіп отқан болатын болса құлағыңызға алтын сырға елде 18 миллион халық бар екен дейді мына молдалар ұялмайсыңдар ма деп тұрып жаңаға айтып жатыр ғой пітір садақаны жинап молдалар бәрін жұтып қойды деп ойлайды ғой байқұстар 18 миллион халық бар екен дейді осылардың бәрі жаңағы үш жүз бір нәрсе теңгеден берсе қанша миллиард теңге есептеп беріп жатыр біріншіден басың істейтін болса біліп ал бол, 18 миллионының миллионның бәрі қазақстанда мұсылман емес оның бәрі елге қызмет етіп жүрген елге қызмет етіп жүрген талай кісілер бар кім қолынан не келеді соны жасап жатыр бірақ қазір байқайсыздар ма адамдар дінді келеке мазақ қылып дін жайлы кері кер, сөз айтып одан кейін молдаларды жамандап исламды жамандап жұлдыз болып кетіп жатыр адамдар өзі оп оңай нәрсе болып қалды бұл әдемі нәрсе болды біреу алады да тұрады да молдаларды жамандайды да жұлдыз болып кетеді біреу тұрады да молдалар кәпір деп жаңағы бір нәрселерді айтып айтып -айты жібереді да жұлдыз болып кетіп қазақстанда сондай жұлдыздар көбейіп жатыр қазір соны айтар едім осы елге қызмет қылып жүрген бауырларымыз осы интернет желісінде де қоймай жаңағы ел жайлы сөйлеп жүрген бауырларымыз бар мен жеке ол кісілердің елге қызмет қылғандарына ырзамын разымын алла разы болсын алла сауаптарыңызды берсін бірақ дін жайлы сөйлейді ел жайлы ел жайлы сөйлеп жүрсіз ба ел жайлы сөйлей берсенш, сіз ел жайлы көп нәрсе білесіз жаңағы заң жайлы көп нәрсе білесіз бірақ сіз дін жайлы көп білесіз ба білмеймін бірақ айтыста жалпы бұл бір адамға қатысты емес бәріне қатысты дін жайлы білсеңіз білетін жеріңізді айтыңыз ары қарайғысын өзіңізге өзіңіз көп алып жаңағы мойныңызды ертең жауабыңызды ауырлатып қайтесіз дінді мазақ қылып е ә, ана тоңқайғандар ана шалқайғандар бұл тоңқайғандар шалқайғандар біріншіден олар раббысына тоңқайып шалқайып жатыр олар олар біз қысып, жаңағы экранға шығып өздерін өздері көрсету үшін жасап жатқан жоқ олар өзінің раббысына құлшылық етіп жатыр басында имамдар жамандайтын ойбай имамдар ондай имамдар бұндай деп қазір енді жаңағы намазхандар деп жалпы намазхандардың бәрі кетіп жатырды да алланың құдіреті бірақ қалай мойныңыз жуан ба кім болсаңызда да мойныңыз жуан ба қияметте қиеме, қалай жауап бересіз қазақстанда қанша адам бар намаз оқып жатқан раббысына тоңқайып шалқайып жатыр олар олар жаңағы қай жерін жуса да раббысы үшін жуып тазаланып жатыр оны қалай ойлайсыздар енді сонда біздің ел дамымай жатқаны дамымай жатқаны біздің елдің сол адамдардың намаз оқығанынан болып тұр ма енді бәрі намазын қойып бүкіл адамдар дінді тастасын сонда біздің ел бақытты болады деп бақытты болады деп ойлайсыздар ма бұл мына осы дінді дін жайлы қатты сөйлеп ауыр сөйлеп жүрген бауырларымыздың бәріне айтып жатырмын қараңызшы бұның ішінде жаңағы әйелдер де өзі қазақта керемет сөз бар еді, жақсы еркек елімен ақылдасады жақсы әйел ерімен ақылдасады дейтін қазіргі әйелдер шығып уағыз айтатын болды ғой ол өзі дінге қатысы бар ма жоқ па білмеймін бірақ дін жайлы әйелдер қатындар сөйлеп жатыр жақында біреуі шығып жаңағы ана пітір садақаны есептеп ә, елде 18 миллион сол кісінің өзі де естіп отқан болатын болса құлағыңызға алтын сырға елде 18 миллион халық бар екен дейді мына молдалар ұялмайсыңдар ма деп тұрып жаңағы айтып жатыр ғой пітір садақаны жинап алып молдалар бәрін жұтып қойды деп ойлайды ғой байқұстар 18 миллион халық бар екен дейді осылардың бәрі жаңағы үш жүз бір нәрсе теңгеден берсе қанша миллиард теңге есептеп беріп жатыр біріншіден басың істейтін болса біліп ал 18 миллионның бәрі қазақстанда мұсылман емес оның бәрі оның бәрі пітір садақа бермейді оның ішінде мұсылманы шамалы ғана ол мұсылмандардың ішінде де сіз ұқсаған жаңа өте көп атама сиынайын ба тәңірге сиынайын ба көкке сиынайын ба аққа сиынайын ба деп кімге сыйынарын білмей жүрген олар олар әлбетте олар кеп пітір садақа бермейді молдаларға діннен мұсылманмын деп өзін есептегендердің өзінде ол пітір садақа дегеннің әлі не екенін түсінбей жүрген талай адамдар бар сөйтіп жаңағы адамдардың миын ашып жатыр кімге тиісек оған тиісейік қажекелер мейлі имамдар мейлі имамдарға тиісеңіз тиісерсіз біз ғой енді имамдар имамдардың қателіктерін айтсаңыз айта беріңіз бірақ дінді елдің ішінде осы осы әр әр жаңағы сөзімізде тек молдаларды намазхандарды жамандай бергенде не болып жатыр елімізде дін өсіп жатыр ма шынымен мұсылман болсаңыз дінді ойлайтын болсаңыз мысал үшін бүйтеді сын айтылмай мін түзелмейді дейді сын деген нәрсемен ғайбат деген нәрсені ажыратып алсаңыздаршы сын деген бір адамның қателігін міне мынауың дұрыс емес деп айтылу керек мынау дұрыс емес деп айтылу керек бірақ оны әр айтқан сайын әр сөзде әр жаңағы қандай жиын болса сол жерде тұрып алып анау мына жерін жуатындар мынау қандар оңбағандар деп айта бергенде сонда бұл сын ба бұл ғайбатқа кіріп ары қарай Жаңа не дейді бояушыны бояушы деген сайын сақалын бояйды дейді солай артық артық кетіп қалып жатқан жоқ ба деймін да жалпы мен енді ойымды айтып жатқаным ғой ойланып көрсеңіздерші өздеріңіз жаңағы әпшелерімізде, жақында бір әйел өзі құдайдан қорқса қорқайық та құдайдан қорқайық молдаларды айтсақ мейлі молдалар мейлі да ә, дінге тиісіп нелеріңіз бар бұл алланың діні ғой мен оны қорқып жатқан жоқпын дін жоқ болып кететін шығар қорқып жатқан жоқпын оны алла өзі қорғап алады мен осы дін жайлы ауыр сөйлеп жүрген бейшараларға жаным ашып айтып жатырмын да қараңызшы бір әйел жаңағы хиджаб деп айтса қазір жані қалмайды ғой адамдар жалпы өзі ағайындар қараңыз біз құранды араб тілінде оқимыз араб болып кеттіңдер ма дейтіндерге айтайын біз араб болып кеткен жоқпыз біз қазақпыз біз дәстүрлерімізді де ұстанамыз қазақты ұстанамыз қазақтықты ұстанамыз бірақ құран арабша түскендіктен тек құранды арабша сөйлейміз құранды құранды арабша оқимыз біз арабтың дәстүрін алмаймыз біздің олардыңкінен де мықты дәстүрлеріміз бар біз олардың жаңағы үлгілерін басқа нәрселерін алмаймыз біз олардың олардан тек қана құрани кәрімді аламыз өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам араб болғандықтан біз ол кісіні құрметтейміз болды одан артық біз оларды жаман деп те де жатқан жоқпыз бірақ олардың дәстүрлерін алып жатқан жоқпыз біз, біз қазақпыз енді жақында бір кісі бір әйел бір әнші әйел ақын жай жай -жа қарап көрсем ақын сияқты мынандай нәрсе жазыпты орамал таққан бір қыздың суретін қойыпты да хиджаб дейді е ә, хиджаб десе жаны қалмайтындар хиджаб мейлі ол сөз арабтыңкі сіздер адамдарды алдамаңыздар бұл сөз хиджаб деген арабтыңкі адамдарды хиджаб киген арабтыңкі деп алдамаңыздар жарайды хиджаб деген сөзді алып тастаңыз да орамал деген сөзге келейікші не болады сонда қараңыз хиджаб киген орамал таққан қазақша сөйлей берейік тағы да бәле қаламыз. орамал таққан бір қыз тұр соның жанына қазақша жаңағы баяғы сәукеле мынандай басына киген ою ою шапанды киген киімді қойып қойған қазақтың бұрынғысын сөйтіп не дейді мынау міне арабтанған бейшара дейді мынау арабтанған байғұс мынау миы уланып міне біздің қазақ мынандай болған дейді кейін қызығы мынау өзінің суреті тұр жанында жаңағы статусқа қойған суреті мынандай көкірегі ашық тұр мына екі суретке де ұқсамайды өзі өзі қазаққа да ұқсамайды арабқа да ұқсамайды бұл немістерге ұқсайды не болмаса ағылшындарға ұқсайды өзі да мен айтар едім қазақ жайлы сөйле басқа басқа сіз сөйлемей қойыңыз қоюыңыз керек еді бүкіл ішіндегі суреттерін көрсең бар ғой бір киімі қазақтың киіміне келмейді ғой жарықтықтың ше бір киімін қазақ сіз қазақ жайлы айтпай ақ қойыңыз кім болсада да өйткені бір киімің келмейді қазақтың формасына тағы да анау өзің орамал таға алмағаннан кейін ішің тар көре алмағаннан кейін енді айтып жатсың ғой ойбай мынау деп онда қазақ болатын болсаңыз болмайсыз ба неге сәукелемен жүрмейсің сөйтіп неге сол оюы бар шапанды кимейміз біз қазіргі сол анау орамал жайлы ауыр сөйлеп бұл деген ана жақтыңкі мына жақ жақтың, жақты деп жүргендердің бәрінің жаңағы суреттерін қарасаң бар ғой иә шаштары розовый бронзовый бір нәрсе сондайлар өңкей орамалдан алыс діннен алыс дінмен шаруасы жоқ адамдар хиджаб кимеңіздер мен сіздерге мен де айтамын бұны хиджаб кимей ақ қойыңыздар сөздің бірақ орамал тағыңыздар бастысы әурет жабылсын әуретіңді жап ана шашың бір байыңа арналған шашыңды маған көрсетіп мақтанба оны бүкіл қазаққа көрсетіп мақтанба оны сенің анау денең бү... бөксең ешкімге керек емес ол мақтанып оны көрсетіп сөйтіп тұрып анау құдайдан қорқып кішкене орамалын тағып әуретін жауып жүрген адамдарға жан қарап жатқан адамдар қандай обал ғой бұл адамдарға ше иә қапшық кисең қапшық киіп жарайды Қазақтың ғой қапшық қапшық киіп ал бірақ міне шынымен түрім көрініп тұр ғой менің Мен кім екенін жасырынып отырған жоқпын ашық қазақтың апалары баяғы қыздары әйелдер қалай киінгендігін кім менімен тартысқым келеді десе ше мен хабарлассын мен 19 тоғызыншы ғасырдан бері қарайғы әйелдердің киім үлгілерін көрсетіп беремін менде бар осы осы нәрсені ше тартысып жүріп қарағанбыз қазақтың тарихын қандай екенін сол қазаққа бір түйір жері ұқсамайды бет аузына татуировка істеп алған шашын ана қасын дені сау қасын қырқып жұлып тастап краскілеген татуировка істеген адамдар қазақ жайлы айтқысы келеді ғой құдай ай жүре алмаймыз ғой жаңа ғана әнші кісілерге айтар едім жаңағы анау ақын ба кім анау қазақ жайлы сөйлеп тұрған жүр онда көшеде автобусқа мін мынандай басыңа ұзын сәукеле киіп алып жүре аласыз ба құдайдың құдіреті жүре алмаймыз ғой бүкіл нәрсені европадан алып жатсыз ғой бүкіл нәрсені европадан алып жатсыз да ағылшын болуыңа намыстанбайсың да ана бұты жарым жалаңаш жүрген қыздарға бір нәрсе айтуға жарымаймыз да не мынау мына мұна қазақтар мынандай болып пе деп соларға бір ауыз айтуға жарымаймыз да бір әйел келіп енді ана орамал тағып кішкене жасырынса бітті мынау араб болды дейді ғой мынау араб болды араб емес олар қазақ олар таза қазақшаны ұстанып жүргендер олар ана анау осы дін жайлы айтып жүрген кісілерге айтайын дін жайлы ауыр ауыр сөйлеп жүрген кісілерге айтайын намаз оқымай ақ жетістікке жеткен деп ал абай аталарымыздың уақытында олар намаз оқып тұрып оқып жүріп олар жетістікке жеткен тұғын үлкен жетістікке жеткен олар 11 медресе салып тастаған тұғын құнанбай атамыз семейде намаз оқып жүріп қазіргі біздің жетістікке жетпей жатқанымыз ол адамдардың бәрін намаз оқып кеткеннен емес адамдардың бәрін жатып шер жалқау болғанынан ол ол намазханың да бейнамазың да ол кредитті оңай кредитті алып алып жаңағы бір күнде джип міне салуды бүтіп оған бүйтіп тырнақтап бар, жинап барып жетуді қаламайды адамдар да адамдар табан астында байып кетуге үйреніп қалған қазір қараңызшы міне біздің қазаққа қазір елде ана ауылда небір карта ойнап отқан жігіттер бар барып мынандай жұмыс бер жұмыс істеп таста ақша берейін десе мен істеймін ба деп намыстанатын да сасық намысы оянып кететін бірақ өмір бойы карта ойнап жүрген өмірдегі мамасының айлығына темекі алып шегіп жүрген жігіттер бар а? соларды бар бағыңыз мысалы бер айлық бер жатса да бер жұмыс істемесеңде бере бер бере бер бере бер сонда не біз дамып кетеді деп ойлап отырсыз ба ана жалқаулар арттарына ана жылы жерден көтеріп қимылдамайынша осы нәрсе бола береді қазір енді ар қар ары, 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 ары кетпей ақ қояйық алла сақтасын бірақ осы дінге тиіспейік та дінге тиіспейік та мен мысалы молдамын имаммын мен менің қателіктерім жетеді да маған айтсын е сен не істеп жатсың маған айтсын мен көтерім. құдай үшін көтерім. менің қателіктерімді айта берсін бірақ бүкіл намазхандар деп бүкіл елде қанша мың намазхан бар олардың бәрі жатып ішер емес небір намаз оқымайтын жігіттер бар сол намаз оқитын жігіттерге қарыз алып алып соларға қарызға кіріп кеткен небір намаз оқымайтын жігіттер бар ана рас өкінішке орай біздің елде анау құдайды жоқ қылғысы келіп тәңір деп басқа жаққа құдайдың құдіреті сол айтар едім сол кісілерге да өзім имам болып жүріп көрдім ғой адамдар біз жайлы небір сөздер айтады да е сөзіңде тұрсаң жақсы да бізді жамандап жамандап алады да әбден бір кезде үйінен біреу қайтыс болған кезінде молдеке жаназа ал бір ғалымның ауыр айтқан сөзі бар өте жақсы сөз не дейді кімде кім мен құран заңымен емес тек қана осы конституция заңымен ғана жүремін бірақ құранды алмаймын десе бар ғой ол адамды ол адамды өлген кезінде оларға жаназа оқымау керек оларға ана мәйітінің басында тұрып оларға конституцияны оқып беру керек деп айтқан да сол анау имамды жамандап жамандап жүргендер бар ғой үйіне бір жағдай болса сол имамға келеді жаназа неқыласың сен молдаларға сенбейсің не жаназа шығарып ана өмен өмен дейтіндерді шақырып алып шығарды жаназаны олар жаназа оқымайды ғой олар өздерінің бір басқаша бір түрлері бар ғой шығаратын соларға шығартпайсың ба жоқ қайтып сол молдаға келет бірақ ше е ә, құдайдың құдіреті неміз бар дінге тиіспей ақ қояйық та осы дін бұл біздің елде намазхандардың көбейгенінен емес біздің діннің әлсіреп жатқаны біздің елдің әлсіреп жатқаны егер әлсіресе де ол молдалардың көбейгенінен емес ауыр айтсақ та кешірім сұраймыз пендеміз ғой менің қателігім жайлы айтса мен көтеремін бірақ намазхандар деп бүкіл елдегі намазхандарға біздің ұстаздарымызға тіл тигізсе мейлі сіз дұрыс жасап жатсыз. жалпы қызметіңіз дұрыс шығар алла разы болсын мен тақиямды көтеріп тұрып қолдаймын сізді бірақ дінге тіл тигізгеніңіз үшін намазхандарға тіл тигізгеніңіз үшін орамалға тіл тигізіп ақ жаулықты қараңызшы қазақ айтатын еді бірінші байлық денсаулық арабтарды қоя салыңыз жарайды қазақтың сөзіне жауап бере аласыз ба бірінші ден, бірінші байлық денсаулық екінші байлық ақ жаулық деп айтатын еді ғой екінші байлыққа қойған бұны шіреніп бет аузымыздың бәрін краскалеп алғанбыз да не болып кетті араптанып кетті ма деп бірақ түрімізге қараса ақ жаулық емеспіз басқа нәрселермен әлек болып кеткен сияқтымыз менің айтқым келетіні қажекелер бауырлар бәріңізді алла разы үшін мұсылман болғаннан кейін жақсы көреміз еліміз көркейсе екен елімізде ауызбіршілік болса екен бұл намазхандарды жамандай бергеннен жамандай бергеннен адамдар намаздан намаз оқитындарды көрсе жек көретін жағдайға жетіп жатыр сонда бәрі намаздан безіп кететін болса сонда біздің ел анау кейбір байқұстар бар ана елде діннен алыс не дейді ислам дейді ислам ешқашан дамытқан емес адам, дейді да ислам ешқашан сол адамдардың не істеп жүргенін көргім ғой мен әрқайсында бір бір заводтан ба е ә, бір нәрсе ойлап таппайсыңдар ма ә? шынын айтайын бір нәрсе ойлап тауып завод тауып завод ашып жұмыстеп істеп жатқандар бар ғой иә олар бүйтіп ә, комментарий жазып отырмайды оларда ондай уақыт жоқ қой бұл мына қолы бостардың жазатыны ғой бұл көбінесе бірақ мен білемін небір намасқан жігіттерді үлкен бес мың малды байлап жаңағы енді оны айтсаң олар бір жерден жеп жатыр да деп қайтадан шығады ғой құдайдың құдіреті біздің елдің намазхандар көбейгеннен ешнәрсе ұтылмаймыз онсызда мынау құдай жоқ деп құдайдың жоқ екенін дәлелдей алмай жатқан адамдар елімізде көбейіп жатқан кезінде мына көгілдірлердің жынысын ауыстыратындардың өзгеріп жатқан кезінде анау құдай деген нәрсе жоқ біз бір тәңірге деп тәңір өзімен өзі әлек болып жүрген адамдар анау елде көбейіп жатқан кезде бұл намаз оқушылардың азайғанынан бізге не пайда сол үшін қажекелер имамдарымызға алла разы болсын мен айтам, имамдарымызға алла разы болсын мейлі сіз бір имамды көрген шарсыз, оң баған болған бір имамды көрген шығарсыз бірақ қазақстанда қанша мың имам бар сіз анау имамыңызға жеке барып айтыңыз оны өйткені сіз бүкіл қазақстандағы имамға тіл тигізейін деп тұрсыз қазір небір мықты имамдар бар адал қызмет етіп жүрген мына пітір садақаны өзі төрт жүз теңге беріп соны не істеді екен деп уайымдап жүрген адамдар барға, бар ғой өмірінің бәрі осы ана, тойға мың мың жаратқан кезінде ана, шампанскийларды атқан кезде еш жері ауырмайтын еш жері ашымайтын жүрегі ауырмайтын адамдар бар ғой осы пітір садақа келген кезінде уайымдап кететін адамдарға айтайын мен имамдарды көргем білем! кәдімгі адам сайлайды олар сөйтіп айдың соңында пітір садақаны жинайды да сол ауылдың адамдарына жаңағы кедейлерін белгілеп жүз мың пітір болатын болса бес үйге жиырма жиырма мыңнан бөліп бөліп теңдей қылып бөліп береді сенбейтіндер бермей ақ қойсын бермей ақ қойсын ол пітір садақаңызды келіп міндет қылып бермей ақ қойыңыз құдай сіздің пітір садақаңызға мұқтаж емес сіз мұқтажсыз оған және сол ауылдың жоқ жетіктері де, жа, имамда имам да сіздің пітіріңізге мұқтаж емес бермей ақ қой сөйтті бірақ бұзық радио ұқсап әркімді азғырып жұрттың бәрін ғайбаттап имамдарды жамандап жұрттардың миын ашытқанша бар ғой иә пітір садақаңды өзіңе ішіп жеп рахаттан да тыныш аузыңды жауып жүрсейші болды ғой басқа не дейміз енді оларға рас Біраз жеке өзімнің нәпсім үшін сөйлеп тұрған жоқпын мен жайлы талай адамдар не нәрсе айтады мен көтеремін оның бәрін өйткені соған лайық болғаннан кейін еститін шығармыз білмеймін бірақ имамдар жайлы мынау намаз оқып жүрген бауырларымыз жайлы орамалын тағып құдайдан қорқып жүрген қарындас әпкелеріміз жайлы айтатын болса шынымен жүрегім ауырады сол сол кісілер үшін айтып жатырмын алла тағала елімізге тыныштық берсін амандық берсін алла оразамызды қабыл етсін басқамен ойнасақ та дінмен ойнамайық алла тағала бір күні көзіңді шығарады бір күні бақырайтып тұрып ше құдайдың алдына барасыз ертең жарайды бір қателікті айттыз, имамдардың қателігін бір рет айттыз, екі рет айттыз, жетеді ғой жетеді ғой оны әр жиын әр жаңағы бір жиын жасаған сайын оны айта беріп құдіреті алла дұғаларымызды қабыл етсін артық сөйлеген болсақ кешірім сұраймыз мүмкін пендешілік қой бүгін өзі ауыр күн болды сол мүмкін жаңағы нәпсімізге беріліп жатырмыз ба білмеймін алла дұғаларымызды қабыл етсін енді енді сөйлесек шатасамыз ау İnşallah yol varımız. Salamu aleykum, xodotullah, bərəkət.